Сәлем, достар, қалдарыңыз қалай? Бүгін маған аяқ киім алған болатынбыз. Соны видео етіп түсірдім. Ол аяқ киімнің несіне видео етіп түсіреді деп ойлап отырған боларсыз. Ол ерекше аяқ киім, түсі де ерекше. Адамдардың реакциясын көріп, видео түсіремін деп шештім. Видеоның соңында аяқ киімді көрсететінмін және бағасы айтылатын болады. Менімен бірге болыңыздар. Сосын комментарийге жаза кетіңіз, сіз осындай түсті аяқ киім алар ма едіңіз, киіп жүрер ме едіңіз? Мен сияқтылар нешеу екенін көрейік. Новый кроссовки алдым. Ұнады ма саған? Иә. Екен менің кроссовки. Жақсы. Мен ойлағам, сені жылай ма деп. Неге маған әпермедің? Неге сен өзіңе ала бересің деп айтып жылай ма дедім. Әжеге айтамын ғой солай. Әжеге? Әже всегда мені базарға апаратын еді ғой. А, Каждое воскресенье. А. Әжеңе не деп айтасың? Неге өзіңге ала бересің? Маған алса, менің киімдерім кіп кішкентай болып жатыр. Маған олай айтпайсың ба? Жарайды. Рахмет оған да. Сен ешнәрсе байқамадың ба? Мама, болады. Қарасай менің аяғыма. Бей. Менікі. Істейсің сен оны, сенің аяғың үлкен ғой. Бей. Мама маған новый әперді ма? Сенің аяғыңдағы онсыз да жаңа ғой. Нравится сенікі. Қай жері ұнап тұр менікінің? На, полностью. Полностью? Бұл кроссовкидің бағасын айтатын болсақ, негізгі бағасы 47 500 теңге, 50% жеңілдікпен 23 750 теңге. Итальяндық. Жаңа жол бойы адамдар аяғыма қараған аяқ киім осы. Өте ыңғайлы, аяқты ауыртпайды, бағасына сай. Менімен бірге болғандарыңызға рахмет, сау болыңыздар.